Кеш жарық, сұлуларым! Бүгін бет терісін ерекше ағартатын, нәрлендіретін және ылғалдандыратын маска жасаймыз. Ол үшін 2 ас қасық сүзбені езіп, бір сарыуызбен және бірнеше тамшы сутегі асқын тотығымен жақсылап араластырамыз. Маска құрамындағы сүзбе мен сутегі асқын тотығы бет терісін ағартса, сарыуыз құрамындағы лецитин ылғалдылық береді және жұмсартады. Майлы қышқылдар терінің табиғи ылғалдылығын сақтауға көмектесіп, оны құрғаудан қорғайды. Бір текті қоймалжың масса болуы керек. Бетке және мойын терісіне жағып, 15-20 минуттан соң салқын сумен жуамыз. Бұл масканы жиі қолдануға болады. Ерінбей жасап, әдемі де сұлу болып жүріңіздер. Назарларыңызға рахмет!